Жетім балалардың әлеуметтік жағдайы олардың өзін қанағаттандырады ма? Билік елдегі ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларды тұрғын үймен қашан қарық қылады? Көп балалы аналардың жетім балалардан несі артық? Бүгінгі шығарылымда жетім балалардың басты мәселесі тұрғын үймен қамтамасыз ету айналасында өрбиді. Қызықты болса, видеоның соңында лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыздар. Армала шырты, сіздермен бірге Қария Уәкіров, Қара Жәшік YouTube арнасы. Елімізде 23 мыңға жуық ата-ана қамқорлығынсыз қалған бала бар. Олардың 4211-і балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. 2021 жылы 668 ата-ананың қамқорлығынсыз қалған бала пәтермен қамтамасыз етілді. Ал тұрғын үй кезегінде 59.026 жетім бала тұр. Салыстыра келе, елімізде 2020 жылдың қорытындысы бойынша 15,3 миллион шаршы метр тұрғын үй салынып, 2019 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 16,8%-ға артқан. Соңғы 5 жылдың аясында тұрғын үй салу көрсеткіші бойынша жыл сайын 10% шамасында өсім байқалады. Ең қызығы, 2013 жылы Білім және ғылым министрлігі дайындаған заңға сәйкес мемлекеттік қордағы үйден ең бірінші кезекте жетім не ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар алуы керек екен. Сонымен қатар, салынған тұрғын үйден кем дегенде 20%-і жетім бала не ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға үйлестірілуі керек. Шын мәнінде, мұндай жандар үйді алу кезегінде 15-20 жылдап күтеді екен. Оның өзі кейбіреулері алып те үлгере алмайды. Жетімдер үйіндегі бір балаға ай сайын 180 мың теңге бөлінсе, жылына бақандай 2.160 мың теңге шығады. Ал барлық панасыз қалғандарға жылына 757 миллион 980 мың теңге бөлінеді. Салыстырмалы түрде басқа статистикалық мәліметке назар аударсақ, төбе шашы тік тұрады. Сотталғандарға билік жылына 38 миллиард 220 миллион теңге бөледі. Сонымен қатар, оларды тамақтандыру үшін Қазақстан күніне 18,9 миллион теңге жұмсайды. Сонда біздің билікке жетім балаға қарағанда қылмыс жасап жүрген адамдар маңыздырақ па? Бәлкім осы салыстыру кейбіреулеріңізге орынсыз көрінетін шығар. Бірақ сандар осылай сөйлеп тұрғаннан кейін ойымызға келетіні осы. Ал дәлел үшін жоғарыда келтірген мәліметтер аз десеңіз, келесілерді көріңіз. Нарықтағы бағалар негізінде шағын ғана 100 пәтерден 5 қабаттан тұратын үйді шамамен 480 миллион теңгеге салуға болады деп есептейік. Сонда үй кезегіндегі 29 мың баланы пәтермен қамтамасыз ету үшін орташа есеппен 28 миллиард 326 миллион теңге керек екен. Үкімет болса 2017 жылы Экспо халықаралық көрмені өткізу үшін 565,1 миллиард теңге жұмсаған еді. Ал елордамызда жемқорлықтың ескерткішіне айналған ЛРТ-ға 2015 жылдан бастап шамамен 200 миллиард теңге көлемінде ақша бөлді. Сонда халыққа түк пайдасы жоқ, тек көзбояушылық болатын жобаларға қыруар қаражат бөлудің не қажеті бар? Қорытындылай келгенде, қазағым жетім көрсең жебей жүр деп бекер айтпаса керек. Тарихта жетімдерді қазақ ешқашан қамқорлықсыз, көмексіз қалдырған емес. Барлық жағдайлар мен тараптарды ескерсек, сөзсіз, осындай балаларды не басқа әлеуметтік жағдайы төмен топтағы адамдарды қажетті тұрғын үймен бірден қамтамасыз етуге қиын. Дегенмен, тәуелсіздік алғалы 30 жыл ішінде қаражат дұрыс және әділетті үйлестірілсе, жетік қадағалап, кәдесіне жаратылса, көпшіліктің арманы орындауға болар еді. Әлі де кеш емес. Мұқтаж жанұялар жетерлік. Ал үкімет осы салаға қатысты соңғы уақытта қанша көңіл бөлсе де, жағдай өзгермей қиындап жүр. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.